Бол атын түсті. Сонымен айбалана пас қазір қауіпті болуы мүмкін. Соққы жасалды, бірақ қақпадан биік кетіп отыр. Бермеді. Қайталап көрек не эпизодты. Қандай әдемі пас, иә. Әуелетіп көтерді допты. Бұл жақта Виктор Гунченко тұрған. Виктор соққы жасады, бірақ ай-ай-ай, міне. Алаң иелері гол соғып отыр. Тамаша ұйымдастырылған шабуыл. Таубай. Абзал Таубай. Қараңыздаш міне. Ортадан басталды шабуыл. Ереже бұзылған сияқты болды. Бірақ төрешісі қырқ шалмады алыстан. Алыстан теуіп отыр. Бұл доп енді қалайша қақпашы ұстамады деген сұрақ туады. Жоқ, жол жөнекей бір ойыншыға тиді ма? Молдақараев жақсы пас шығарып отыр. Нұрбол Әнуарбеков басын бір көтеріп қарап алды және айып алаңына екінші гол бола ма? Допқа аяқ дұрыс тимеген көріп отырмыз. Қақпаның бағанына тиіп барып алаң жиегіне шықты. Оның үстіне қорғаушыға тиді ғой деймін, иә? Допты көтерді, бірақ міне соққы! Қайталап көрейікші, міне әдемі көтеріп отыр допты. Қорғаушыларға тиді, одан кейін бірақ ар жақтан Зябко, Захар жақсы пас шығарып отыр, Дәурен Жұмат бір ойыншыны алдап өтті, Дәурен және қақпаны көздеп отыр. Жақсы қайтарып топты. Бұл матчта бір ғана гол көрбейтін шығармыз. Қараңыздаршы, қандай қауіпті соққы. Дәурен Жұмат бұл жерде өзінің шеберлігін байқап көрді алыстан. Шыңғыс Флюктің қасында міне Ыдырысов команда капитан тұр. Соққы жасалды және Демият Сламбеков есепті 2-0-ге жеткізіп отыр. Керемет соққы, қараңыздар бір. Қараңыздар, қалай биік секірді, иә? Қалай позицияны дұрыс таңдай білді Демият Сламбеков. Баспен допты қақпаға қадап түсірді. Есеп 2-0. Шабуыл жалғасады, міне мүмкіндік үшінші гол соғатын. Қандай сәт жіберіп алды қазір. Әнуарбек өзі бастап, өзі аяқтау тиіседі бұл шабуылды. Міне алдап өтті, жақсы алдап өтті, бірақ одан кейін соққы жасап үлгірмеді. Допты жіберіп алды. Көрек, Жұмат қақпаға жақын беріп отыр. Зябко соққы жасап отыр. Қақпа тіпті бос қалды деуге болады бұл жерде. Гунченко ия қателеспей міне пас беріп отыр. Молдақараев көтереді. Молдақараев жақсы көтеріп отыр. Осы жерден мәселені шешу керек еді. Жаңа сәтті қарайық міне. Жасұлан көтеріп отыр. Өте биік көтерді. Өйткені бер жақта Нұрбол Әнуарбековке келді. Ал Әнуарбековтен кейін Азамат Қалымбетов соққы жасап көрді сол аяғымен. Тура қақпашыны көздеді. Қақпаны көздеді алыстан. Бірақ қақпашы қазір қараңыздар. Әзір қайтар топты. Көрді. Таңғалдырар едім, қараңыздар. Алаңның ортасынан парашют әдісімен тепкен болатын. Ал төреші сырықшы алды. Матч аяқталды, құрметті жанкүйерлер. Ұлытау жанкүйерлерін құттықтаймыз. 2-0 есебімен олар өте маңызды кездесуде жеңіске жетіп отыр. Сөйтіп міне 6 ұпай үшін талас деп айтуға болады бұндай ойында. Ұлытау өз жанкүйерлерін қуантты. Есеп 2-0.